қыркүйектің 16 мен 18 аралығында ішкі әскердің батыс өңірлік қолбасшылығының әскери бөлімдері мен Петропавлдағы ішкі әскерлер әскери институтын 2012 жыл тәмамдаған жас лейтенанттардың 4 күндік оқу-әдістемелік жиыны болып өтті. Жиынның басты мақсаты – жас сарбаздардың қызметке бейімделу және төселу қарқынмен танысу. Тәрбие және әлеуметтік құқықтық жұмыстарды сапалы жүргізуде офицерлерді қажетті біліммен қаруландыру болып табылады. Толығырақ тілші материалында. Қазақстан Республикасы ішкі әскерлер бас қолбасшысының бұйрығымен әскери дайындықты ұйымдастыру әдіс-тәсілдер туралы нұсқаудың талаптарына сай өткізілетін бүгінгі жиынға батыс құрамасының Ақтау, Ақтөбе, Атырау және Орал қаласы сынды 5 әскери бөлімнен 30-ға жуық жас лейтенанттар келіп қатысты. Жиынның басты мақсаты әскери жауынгерлік қызмет барысында сарбаздардың тез бейімделуін қалыптастыру және әскери өмірге шыңдау. Бүгін 55-17 әскери бөлім оқу орталығында 2012 жылғы бітірген Петропавл жоғарғы әскери институтын бітірген жас түлектермен оқу әдістемелік жиыны болып жатыр. Жыл сайын болатын оқу әдістемелік бұл бір жылдың ішінде жас офицерлер Атырау, Ақтау, Ақтөбе қалаларындағы әскери бөлімдерде біздің бас өңірлік қолбасшылығының әскери бөлімінде не үйренген өз ойларын, пікірлерін айтып, тағы да бір жылдың ішінде жақсы оқу бағыттарын жоғартуға жиналған себебіміз. Жиын барысында жас лейтенанттар құрамы өздерінің әскери жауынгерлік іс-әрекетімен таныстырды. Сонымен қатар бүгін түзеу мекемелерін күзетуге және қоғамдық тәртіпті қадағалауға түсетін бөлімшелердің жеке құрамымен өткізілетін әдістемелік сабақтардың тәртібі көрсетіліп, атыс, тактикалық, дене шынықтыру дайындықтары бойынша сабақтар өтті. Қазіргі таңда әскери сұңқар полигонында қарудан ату жаттығу жүргізіліп жатыр. Бұл жаттығудың негізгі мақсаты әскерилеріміздің қарумен ату өнерінің мергендігін шыңдау. Мен де қазіргі таңда өзімді бір сәтке әскери ретінде көргім келіп тұр. Осы бүгінгі өткізу атқан іс-шаралар ол біздің батыс өңірлік қолбасшысының шешімімен, яғни 2012 жылы бітірген Петропавл қаласындағы военный институтты бітірген жас түлектердің оқу әдістемелік жиыны, яғни біздің осы бітірген жас офицерлердің бір жылдың ішінде білім деңгейі қандай деңгейге жетті және қандай бір-бірімізбен қандай алмасып былай нететін қандай нәтижелеріміз бар сол туралы осы мақсатта бізді жинап осы 15-ші қыркүйек және 18-ші қыркүйек аралығында оқу әдістемелік жиын өткізіп жатыр. Жалпы осындай жиындар біздің батыс аймақта жыл сайын оздырылып отырады. Яғни бұл батыс өңірлік қолбасшылығының өз түлектерінің әскери қызметтерін жіті қадағалап отыратындығының дәлелі. Саид Басар, Нұрлан Конашев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.